көшкенде жылқайдаймын. Аха, ала менен ауылыңа барушы едім майдала менен. Аха, аха, әридәшім қашып кетті ғой. Не, басқа біреуді көрем деп ойлап па едіңіз? Тапаншаңды түсір. Неге? Абайсыздан атылып кетуі мүмкін. Абайсыздан атылмайды, уайымдамаңыз. Отыр, отыр, отыр. Отыр дейін. Қанат қайда? Жуынатын бөлмеде. Жігіттің жолы болмады. Енді кабинеттен шықпай жұмыс істеген жігіт қой. Мен сияқты жедел қызметкер емес. Атып тастадың ба? Анықтағыңыз келе ме? Жарайды, уайымдамаңыз. Әзіл ғой. Әзілмес. Қанат кетіп қалды. Екеуміз бір келісімге келдік. Сонымен мен оған таңға дейін заттарын жинады. Ауылға тайып тұрды. Бірақ ол әзіл тек қана Қанатқа қатысты. Ол жас балада не сұрайсың? Ақымақ ақшаға қызыққан ғой. Ал екеуміздің өз есебіміз бар. Солай емес пе, Берен? Қанағат, сен дұрыс түсінбедің. Әлгі Қанат саған шылғи өтірік айтқан болар. Осының бәрін ойлап тапқан сол. Қанат өтірік айтқан шығар. Бірақ мен сенім қалдым. Сіз оны мені өлтірушіні жібергеніз. Ойласаңыз. Ол барын салды. Тіпті мына тапаншаны айғақ сақтау қоймасынан ұрлап кетті. Бірақ мен сізден құтылудың мұндай оңай жолын пайдаланбай қоймаймын. Әлі жаңбыр жауып тұр ма? Иә, құйып тұр әлі. Неге сонша қабағың түйіліп кеткен? Қызым шаршады. Амансың ба, Шолпан? Айман кетіп қалды деп айтып едіңіздер ғой. Айман кетіп қалған. Шолпан, сонша дөрек сөйлемесеңші. Жүр, Айдар, жарастың күлмесіне. Сол жаққа төсек салып берейін. Қажет жоқ. Жаңбыр басылған болар. Мен үйге қайтайын. Дұрыс болады. Біз сені ешқайда да жібермейміз. Жүр жарастың бөлмесіне. Жүр ғой. Қызым, қонақтың көзінше неге олай сөйлейсің? Енді мен жаман қыз болып қалдым ба? Ол не дегенім тағы? Түсінбеймін, неге көрінген адамды құшақ жая қарсы аласыздар? Құшақ жая қарсы алса қайтеді? Айман сенің әпкең. Ол да сен сияқты біздің қызымыз. Әке, 25 жыл бойы мен сіздердің қыздарыңыз болдым. Енді ойда жоқтан пайда болып оны сыйлауым керек. Мен оны ешқашан сыйламаймын. Тіпті онымен бір бөлмеде тұрғым да келмейді. Қызым, өтінемін, шу шығармашы. Тағы бауырын ертіп кепті ғой. Неменеге келді ол? Бізді ұятқа қалдырма. Айдар естіп қояды. Есті, естіп берсін. Маған бәрібір. Мен олардың үйлерінде тұрғанда менің көңіліме ешкім қараған жоқ. Қылмыскерлер мені ұстап алғанда қандай халде болғанын білесіз бе? Ал соның барлығы сол Айманның кесірінен. Сіздер болсаңыздар соны қорғаштай бересіздер. Қызым, болды енді, ашуланба. Қазір отырып, шай ішіп,
әңгімелесейік. Сонда Айдардың ақылды жақсы жігіт екеніне көзің жетеді. Әке, Айдардың қандай жігіт екенін мен білем. Сондай ақылды жақсы жігіт болса, өз әкесіне қарсы шығатын ба еді? Шыны мен өлтірмексің бе? Сізді көміп жатқанда? Жоқ. Сені көміп жатқанда менің жаным жай табатын болады. Саған не керек өзі? Тамаша ма? Тамаша қала бер. Жағдай былай. Мен тамаша сенімен ажырасып кетсе деп ойладым. Бірақ дәл қазір осы мәселені оп-оңай шешуге сәт туды. Мен оны сен шешіретіп қалдырам. Сонда әйелімен қоса сенің дүние мүлкіңнің бір бөлігі менде қалады. Сонда ол қандай отбасылық өмір болмақ? Тамаша мен әйелім менің қайда кеткенімді сұрайды. Сонда не айтасың? Осыдан кейін қызыңның көзіне қалай қарайсың? Оның үстіне әйелімнің қайда екенін білмейсің ғой. Солай емес пе? Мен оны бір сенің жерге қамап қойсамшы. Менсіз табылатыныңа көзім жетеді ме? Сондықтан қанағат. Бәрін білдірмей тұрғаныңда былай істейік. Мен ажырасуға келісімімді беріп қол қоямын. Тамаша мен әйелімді саған беремін. Ал сен маған құжаттар мен папканы қайтарасың. Сосын екеуміз бір-бірімізді танымаған көрмеген адамдай екі жаққа кетеміз. Сонда саған папка керек қой. Әрине. Мұншалықты маңызды құжаттар бақталасымның қолымда кеткенін қаламаймын. Бері күлкілісің сен бар ғой. Жоқ, шын айтам. Менің қолымда тапанша тұр, күн бату ал. Осында екен ешкім білмей. Ал сен маған талап қоясың. Қателесесің ол баған. Қуатты қателесесің. Бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Айманмен кетіп қала салған дұрыс еді. Менің кесірімнен ренжіскендеріңізді қаламап едім. Уайымдама балам. Шолпан соңғы кездері әртүрлі жағдайларға тап болды. Аздап шаршап жүр. Сондықтан ашуға берілген шығар. Оған сен кінәлі емессің. Негіз, менің де кінәм бар. Шолпан, біздің үйде жүрген кезде тым қаталдық танытып едім. Енді кеңес аға өзіңізге түсінесіз ғой. Айман екеуінің ол кезде егіз екенін білген жоқпын. Және Айманның атын жалынып жүрген бір алаяқ қыз екен деп ойладым. Кешіріңізші кеңес аға. Иә, екі отбасында әртүрлі жағдайлар болды. Бұл бір телехикаяға арқау болатын әңгіме сияқты. Расымен де. Суреттеріңізді тағы көрсем болады ма? Көре ғой. Неткен керемет суреттер. Неге суретші болмадыңыз кеңес аға? Ақша керек болды. Бірақ мына суреттер кімге керек? Менің де хоббиім күндердің күні мамандығыма айналса ғой шіркін. Қанзылай әке. Ә, балам. Жарыс, қалайсың? Айдар, жақсы. Сені мұнда көремін деп ойламаппын. Балам, қайда жүрсің? Жұмыста бөгеліп қалдың ба? Жоқ, жұмыста емес әке. Мәслихатқа шақырған еді. Онда бір қоғамдық қор бар екен. Салауатты өмір салтын ұстануды талқылауға шақырған еді. Енді мен дәрігермін ғой. Иә. Қалай талқыладыңдар? Иә, үгіт-насихатты жүргізудің жолдарын ойлап таптық. Сыртқы жарнама дегендей, сол жарнамаға мен көмектестім. Міне, қараңыздар. Қалай? Мұны суретшіден сұрасақ дұрыс болатын сияқты. Сен ренжіме әрине, бірақ түкке тұрмайтын дүние. Жақсы. Бақын өзіңде қалдыр. Ажырасуға қатысты құжаттарға қол қояйын. Тамаша мен әйелімді өзіңмен алып кетті. Тұр. Мереңжанның ойында мен елді алдадым, ұрладым, адам өлтірттім деп. Мойындайын. Мойындайсың? Мойындайын. Жоқ, олай емес. Мен адамды өлтірдім де. Мен адам өлтірдім. Жоқ, олай емес бірін. Нақтырақ айт. Мен
Мұстафин. Диплюсиді өлтірдім, қаламқасты өлтірдім, қайнатамын банкын тонадым деп. Екеккері! Қасқасыпыш! Қайтала! Қайтала дей! Мен берем, Мұстафин. Диплюсиді мен қаламқасты өлтірдім. Қайнатамын банкысын тонадым. Олай емес, жексеріне қатыра! Айт. Мен берем Мұстафина. Депрессияда адам қасты өлтірдім. Мені қайнатамын баңысып тұрадым. Жарайсың. Жарайсың, берен жән. Ал қазір екеуіміз қызымды алып кетуге барамыз. Сосын ерте ажырасудың қағаздарына қол қоясың. Сосын мен өзім отбасымды алып кетемін. Келісің бе? Келістік пе бұл? Келістік. Жарайсың. Айтпақшы, Беренжан. Құйтыр құлық ойласаң, мен де папкіден бөліп тағы бір дәйек дайын. Ол қандай дәйек? Мен берем Мұстафин. Депрессияда адам қасты өлтірдім. Мені қайнатамын бақсып тұрадым. Түсіндің бе? Жүр. Бол дейм мен саған. Жарас, түсінесің бе? Енді мынау аса қызық емес. Пайдасы жоқ жарнама. Сонда сен бұл жағын білем демексің ғой. Егер мына жарнама маған бақытталған болса, бір күліп алар едім. Сенің ақыл дегенді бәріміз білеміз. Бұны басқаша қалай жасауға болады сонда? Қызық бірдеңе керек. Өзің ойлашы. Жарас, мында ебір қызықты дизайн жоқ, сөзі де жоқ. Бұл жарнаманың аудиториясы қазіргі заманға сай, өзінің көшінен ілгері жүргісі келетін жастарға арналуы керек. Сонда? Мен шетелде жүрген кезде дәл осыған ұқсас, темекіге, есірткіге қарсы көптеген науқандарды көрген болатынмын. Тіпті Амстердамға оқуға баратын кезде де. Қысқасы, қызықты бірдеңе ойлап табу керек. Мына жарнаманы көрген жастар плакатты бір-біріне өздері ақ беретіндей болуы тиіс. Ақылды екенсің, онда өзің жаса. Рұқсат па? Әрине. Бұл негізі қоғамдық жұмыс. Бұны кез келген адам қолдай алады. Сен әрине талантысың. Біздің Жарас теориялық жағын жақсы біледі. Сондықтан екеулеп қолғансаңдар. Ертең Жараспен бірге барсаң. Қалай болады? Қоғамдық жұмысқа ақша төленбейді. Жарас, мен ақша сұрап тұрғаным жоқ қой. Тек пайдалы іспен айналыссам болды. Ей. Жарас, сен демотиватор деген не екен білесің бе? Мен ойлап таба аламын. Демотиватор? Иә. Иә, қызық нәрсе. Негізі ұсынып көруге болады, жүзеге асуы мүмкін. Маған мына нақты айта аласың ба? Сендердің қоғамдық қорларыңда қандай науқанмен айналысып жатыр? Мен бөлмемде жүр. Жүр? Әке. Бәрі жақсы. Ештеңе де жақсы емес. Ауруханадан бекер ерте шықтыңыз. Дұрыс айтасың жайына. Ана Болат дегеннің есіне салармын. Рахмет. Ота жасағаның кеше ғана. Әлі жазылған да жоқ. Мен өзімді жақсы сезінемін. Оның үстіне ертең маңызды күн. Ой майдан. Өз өзіңді күту дегенді білмейсің ғой. Сол маңызды күніңе бола соншама асықпай ақ қойсаң қайтеді? Сырымтай. Сен кінәлісің бәріне. Маған шай дайындап берші. Шай дейді? Есіктен кірмей жатып шай сұрап отырсың ба шынымен? Сенің шайыңды сағынғаным соншалықты үйге жеткен жасықты. Тездет енді шай ішкім келді. Иә, иә. Шай деп қояды. Ал сырымтай, дайындық қалай? Айта бер. Қысқасы былай. Қазір үндеу жариялау үшін ең ыңғайлы уақыт. Директорлар кеңесінің мүшелерінің бәрі қалада. Оның үстіне сенесіздер ме? Біреуінің әйелі жайнаның парақшасына жазылыпты. Сондықтан берен жайлы сыбыс
тез тарайды деп үміттенемін. Состың аты сос. Алла, дәлелді қайдан тауып береміз? Дәлел міне. Осы телефонды, жеке басына қатысты мәліметтерді, тіпті жазысқан хаттарды да суретке түсірін өтіндім. Бұл суреттің бәрін жайна блогында шығарады. Телефонның өзі Дюплесидің өліміне Беринің қатысы бар екеніне дәлел болады. Солақ па? Негізі осы жайна блогына осы мәтінде жариялай сала ресми мамандар іске қосылады. Оларды жалдап қойдым. Олар осы жазбаны интернетте кеңінен тарауын қамтамасыз етеді. Журналистер жазбаны көретін болсын деп ескертіп қойдым. Енді бәрі саған ғана байланысты жайна. Жазбаң өте әсерлі болуға тиіс. Жан күйзелісің әрбір әйелдің жүрегіне жетуі керек. Берен Мұстафиннің ұрлық жасап, кісі өлтіргенін және оған сенуге болмайтындығына көздерін жеткізуің керек. Сонда ғана адамдар банктан ақшаларын ала бастайды. Қолымнан келгенін бәрін жасаймын, әке. Айтпақшы сынтай, әлгі Ілияс дегенді таптың ба? Айдар мен Кәусар екеуі оның қайда екенін маған айтты. Ертең сөйлесерін. Жақсы. Жайна, балаларға хабарлас. Әзірше Алматыда бола тұрсын. Мереннен бәрін күтуге болады. Жақсы, әке. Одан не шығатын көрейік. Ал енді сендер мені кешіріңдер. Менің енді демалуым керек. Шайыңызшы. Апам шай қойып жатыр еді. Оны бөлмеге қалып кетсінші. Рахмет. Бұл кім дейм? Мен қазір күзет шақырам. Құнаршы таныс мен қой. Мен Қанағат. Қанағат? Тұра екенсің қой. Әрине тұрамын. Әне, осында түнді кіргізбейтін болғасын, шаруақтан асып, бір амал тауып келдім. Мен қатты шошып кеттім. Әлің қайда? Ойымдыма. Оны анаңа апарыпсы. Сол кісіден сені ауруханада жатқанын естідім. Мен баламыздан айырылып қалдым. Тамаша. Керек емес. Біз әлі бала болады. Көп баламыз болады. Әлін екеніңді алып кетемін. Алматыға немесе басқа жаққа. Сол кезде бізге ешкім келер жасамайды. Бәрін ұмытасың. Ұмытасың? Жоқ, Қанағат. Мен ештеңе ұмытқым келмейді. Берен маған жасаған жамандығы үшін жазасын алады. Оның ісін әшкерелейтін құжаттар өзінде ме? Бір мәселе туындады. Жоқ, мен ештеңе естігім келмейді. Беренің түрмеде отырғанын қалайым, оны қалай да соттауымыз керек. Әкем қалай? Ұйықтап барады. Мен де кетейін. Сағында демал керек сияқты. Бүгін өңің сұп-сұр ғой. Нәр татқан жоқсың, е? Тәбетім жоқ. Жүрегім айнып тұр. Қорыққаны шығар, е? Бұл ойымыздан не шығар екен? Осыдан қарада тұр. Бәрі жақсы болады. Саған менің көмегім керек пе? Ойымды жинақтап алсам екен деймін. Жалғыз отырсам, жақсы жазам. Түнде отырып жазғанды жақсы көремін. Мұндай қиын кезеңді өткізуге тура келген өкінішті әрине. Бірақ сен мақтысың. Қайдағы мақты? Мен тек ұрланған нәрселерді қайтарып алғым келеді. Тек жаман адамның қасында өткен уақытымды қайтара алмайтын өкінішті. Жайна. Бар өміріміз алда. Мен қалған өмірімді бірақ мақсатқа арнаймын. Сені қалайда бақыт етуге тұрсам. Маған бұрай келді. Осы шаралар біткен соң, бірден үйленсе қайтеді. Қазір оны ойлайтын кез емес. Шамамды жоқ. Рас айттым, Жайна. Мысалы, екі жеттен кейін.
2-7-ден кейін? Иә. Бізді апыр-топыр некеге кім тұрғыза салады екен? Енді бір аман табармыз. Жоқ, Жене, рас айттым. Мен әрі күткім келмейді. Осы шаруа немен бітсе де, сенің қасында болғым келеді. Не ұрлым тезірек болса, тіпті жақсы. Жарайды, мен кетейін. Кездескенше, жаным. Кездескенше. Мен сіздерге өзімнің шын атымды айтқым келеді. Мен Жайна Мұстафинамын. Және менің күйеуім кісі өлтіруші қылмыскер. Бауырым, мынау маған мүлдем ұнап тұрған жоқ. Мүмкін біреудің бізге құрған тұзағы шығар. Сен саспа. Мен адамды алыстан танимын. Бұл ондай адам емес. Не бизнесмен, не дүкейдің біреуі. Бізбен не үшін кездеспекші? Бір маңыз шаруам бар дейді. Біздің бизнес жайлы біле ме? Күмәнім бар. Мүмкін көтерме бағамен көлік алуға қатысты бір ұсыныс айтар. Ержан, кездеспей қойықшы, кеттік жүр. Сен қоя тұр. Алдымен тыңдайық. Мүмкін шынымен де бір маңыз шаруасы бар шығар. Өзің тыңда. Менің уақытым жоқ. Босқа жүріп, полицияға соғар жағдай жоқ. Білес, сен мазан әбден алып біттің. Мүмкін шынымен бір маңызды шаруасы бар шығар деп тұрмын ғой мен саған. Сен ойың басқада жүрген, мен бизнес жайлы ойлап жүрмін. Сен әлгі қызды ренжіткен үшін мені мертіктіруге де дайын болдың. Кешірім сұрадым ғой. Басыңды жара жаздадың. Ол аз дегенде сен не кешірімнен құтыламын деп тұрсың ба? Сенен бәрін күтуге болады. Мен кеттім, өзің тыңда. Сәлем, Елес. Сен мұны не істеп жүрсің? Менімен сөйлескенде сіз деген ұжым бұл. Біле білсең, мен сенің әкеңмен жастымын. Айтпақшы, ол саған сәлем айтқан. Сіз менің әкемді қайдан танисыз? Елес, саған айтар бір әңгіме бар. Мынаны жібере салсақ, тыныш отырып сөйлесе алар едік. Олай болмайды. Сіз іскерлік ұсынысым бар дедіңіз ғой. Ол рас. Бірақ оның саған еш қатысы жоқ. Бәрі жақсы, бауырым. Мен саған кейін түгел түсіндірем. Сұмдығай, түнімен әңгімелесіп сол. Иә, шынымен де. Әкім үшін айтамын да, әбден бізден шаршаған шығар. Бұл дәмхана тәулік бойы жұмыс істейді. Сондықтан олар бізге ештеңе айта алмай отыр. Сен шаршадың ғой. Ұйықтап алсайшы. Түніңді ұйқысыз өткізді. Жоқ, мен шаршаған жоқпын, өзімді жақсы сезініп отырмын. Мен де. Бірақ ұшақ билетінің ақшасын қайтармайтын шығар. Қайтармаса қойсыншы. Дегенмен, өкінішке қарай, мен қайтам керек. Жұмыс берушілер тағы да найзағай ойнады дегенге сене қоймыз. Қоштасқым келмейді. Онда менімен жүр. Нұртаевтармен сөйлестің ғой. Әлде тағы да басқа бірден естейтін ойың бар ма? Телефонмен сөйлескенімді естідің ғой. Апам мен атам Айдар екеуміздің Алматыда қалғанымызды қалайды. Неге екенін білмеймін. Ал Кеңес аға Ілияспен мүлдем сөйлескісі келмейді. Сен ұшаққа шығарып болған соң бір қонақ үйге барып ұйықтап алмасам болмайды. Шынымен шаршап тұрмын кішкене. Ата-анаңның үйіне неге бармайсың? Шолпанмен көрсеткім келмейді. Ақ, қалада өзіңнің пәтерің бар емес пе? Қайдағы пәтерді айтасың? Онда менің пәтерім бар. Соған барып тұра бер. Сонымен саған, кешіріңіз, сізге не керек? Берей Мұстафи мен не істеп жүргенімді білемін. Түсінікті.
Мен сізбен сөйлеспеймін. Отыр қане. Әйтпесе саған көмектесуден бас тартамын. Көмектесуден бас тартамын дейсіз бе? Дәл солай. Әзірге бұл бұлақтан шығуға мүмкіндігім бар. Әлі де бар кінәңді жуып шайып, Мұстафиннің жандай шағы емес. Жөні дұрыс адам қайналуына болады. Қарай көр, көмектескісі келеді. Айнала шақтап жүргін келмейді. Берімен қалатын болсаң, сені тұтқындап түрмеге отырғызу, бұл уақыттың еңшісіндегі нәрсе. Тіпті өлтіріп кету де мүмкін болады. Өзің білесің, Беренке ойланбай. Ал егер қазір менімен баратын болсаң, бар өмірімді өзгерте алатын адаммен кездесемін. Онда бәрін басынан бастауға мүмкіндігім бар. Ата анаңмен қарым қатынасын реттейсің, адал жұмыс істейсің. Мұстафиннің бар күнәсін арта салатын адамын айналынбайсың. Жақсы айттыңыз. Сонымен елесің. Не шештің? Менімен бірге барасың ба? Әлде қаласың ба? Сенің пәтерінде тұра алмайтын шығармын. Неге? Жалға бердім деп айттың ғой. Иә, бердім, бірақ жақын жолдасыма бергенмін. Ол әлі көшіп келген жоқ. Сондықтан сен бара берсең болар. Білмеймін. Шолпан мен қарым қатынасым мүлдем жаман болып кетті. Ол тұрған пәтер дегенде мен тұрсам. Шолпан сол күйі ол үйдің иесі бола алған жоқ. Заттарын әлдеқашан жинап алып кеткен. Сонда да бұл енді тым артық сияқты. Не де болса саған кілтті тастап кетейін. Қаласаң барарсың, қаламасаң қонақ үйге барарсың. Бірақ есіңде болсын. Маған тиесілі нәрсенің барлығы сенікі. Рахмет. Жарайды. 5 минуттан кейін әуежайға баруым керек. Мен сені сағынамын. Мен де сені сағынамын. Сонда менің өмірімді өзгертуге көмектесетін кім? Ол кісінің есімі Майда. Биенің бұрынғы бастығы. Аға, білем. Дәл сол кісі сенімен кездескісі келеді. Солардың жағын өтуім үшін бе? Сырымтайға, мен сіз ойлағандай аңқау емеспін. Олардың өзара жаулас жүргендерін естігем. Бірақ араласуға менің ешқандай зауқым жоқ. Жауласып жүр дейсің бе? Майдан ағаның пиылы таза, біле жүр соны. Таза болса айтайын. Оның үстіне ол кісіні сенің отбасыңда қолдап отыр. Тоқтаңыз. Бұл жерде мен отбасымын қасығанша. Қазір Айман мен Айдар екеу Алматыда жүр. Сенің әкешің үйінде. Майдан аға мен сенің әкең екеуі бірігіп істейтін әрекеттерді талқылап отыр. Бірігіп істейтін әрекет несі тағы? Бұл соңырай менің үйімде не істеп жүр? Қонақ болып жүр. Айтпақшы, таңертең онымен хабарласқан едім. Айдарға сенің отбасың қатты ұнапты. Туған баласындай болып қарсы алды дейді. Тіпті әкең оған бірге жұмыс істеуді ұсыныпты. Солай деңіз. Көріп тұрғаныңдай, сенің отбасың өз таңдауын жасады. Әке шешеңе қарама-қарсы шықпайтын шығарсың. Ілияс, менімен бірге жүр. Майдан ағамен бар мәселелерді талқылап аласың. Ондай кісімен бірге жұмыс істесең, көп жетістікке жетесің. Әкем Айдарды өз баласында қарсы алды дейсіз бе? Дәл солай. Сенің әкешің тамаша адамдар. Ненің жақсы, ненің жаман екенін ажырата біледі. Менің керек еместігімді айтты. Сөйте тұр Айдарды. Өз ұлымдай қарсы алды дейсіз бе? Айдар менің отбасымды тартып алды ғой. Не айтқың келіп тұр? Былай болсын Сырымтайға. Айдар менің отбасыма бала болған екен. Мен Мұстафиннің баласы боламын. Әкесінің ұлы қиын жағдайда тастап кетпейді. Майданға солай айта барыңыз. Жақсы жан, мен кетейін. Сені шынымен шығарып салмай қояйын ба? Жоқ, керек жоқ. Сен одыңды жақсылап тынап ол. Рахмет. Енді қашан кездесеміз? Енді атаның сені Алматыға бір айға жібермеген шығар. Бір аптадан кейін қайтып келесің. Келмесең өзім келемін. Енді менен құтыла алмайсың, біліп ал. Жарайды, сау бол. Жақсы. Астанаға жеткеннен кейін міндетті түрде хабарласам. Сіз шарфыңызды құлатып алдыңыз.
Ой, рахмет үлкен. Кешіріңіз, жаңа абайсызда естіп қалдым. Сіздің күйеуіңіз дәрігер ме? Иә, ол дәрігер, бірақ күйеу емес. Ай, осы дәрігерлерді ай. Мен сізді өте жақсы түсінемін. Себебі менің де күйеуім хирург. А, рас па? Иә, бірақтан да бір жаман жері ол апта сайын сіз сапарға кетіп қала береді. Мен де сондай өмір күтіп тұрған шығар. Ол ма? Үйде де тыныштық жоқ қой. Қашан қарасаң телефон қоңыраулары соғылып жатады, кездесулерге барады. Адамдардың барлығы әйтеуір көмекке мұқтаж. Мен оған айтам, жаным, мен сені көру үшін енді жедел жәрдем шақыруым керек пе деп. Менің есімім Камила. Айман. Өте қуаныштымын. Менің қасыма келіп отырсаңызшы, мен таңғы асым ішуге келгем, жалғызбын. Жарайды.